Адамдарды кешіре біл, кешір де, олармен қоштасып үйрен. Мәселе мынада: адамдар жақсы адамдарды бағаламайды, тек соларды пайдалануға тырысады. Бүгін сені елемейтін адамдарға ертең сен ғана керек болады екенсің. Өмір деген солай. Сеніміңе өте сақ бол, өйткені біздің ең көп сенетін адамдар ғана бізге опасыздық жасайды. Өз аузын жаба білу – талант, басқалардың құпиясын жасыра білу – өнер. Жасыңда тұрған ештеңе жоқ, сол жасыңда басыңда не бар екен маңызды. Өміріңдегі кезекті оқиға қалай аяқталатынын білмейсің, сондықтан өміріңнің әрбір сәтін бағалай біл. Айналамызда не болып жатқан маңызды емес, ең бастысы біздің ішімізде не болып жатқанында. Адамдар өз әрекеттерімен сенің көп сұрақтарыңа жауап береді. Ешқашан өкпелеме. Неге екенін білесің бе? Сенің өкпе ренішің